Жексенбі. 1993 жылы оның билікке қайтып оралуы Әзірбайжан тарихына үлкен бетбұрыс әкелді. Барлық елдермен қарым-қатынасты достық негізде дамыту бағытын ұстанды. Гейдар Алиев жайлы деректі фильм. Біздің байланыста өткен Каспий, Ақтау порты дамып жатқаны сол тек қана сол Баку арқылы. Каспий бейбітшілік, келісім, ынтымақтастық теңізі. Қазақ пен Әзірбайжан ынтымақтастығына жол салған ғазиз ғұмыр. Гейдар Алиевті әлі миллиондаған адам еске алып айтатын болады. Оның есімін біз ешқашан ұмытпауымыз тиіс. Гейдар Алиевтің билікке келген күні қазірге дейін бізде мейрам болып есептеледі. Ұлттық арнада.